Барлықтарыңызға қайырлы күн, менің есімім Айкерім. Осы жүйені жасап шыққан компания өкілі болып табыламын. Барлық сұрақтарыңыз бойынша чатқа жазсаңыздар болады. Сіздердің сұрақтарыңызға міндетті түрде жауап береміз. Вебинардың жазылып жатқандығын еске сала кетемін. Кейін осы бұл видеоны сіздерге жіберілетін болады. Әріптесім атап өткендей, бұл жүйеге сіздер кіру үшін браузерде келесі адресті енгізесіздер. yas.kz. Вебинар тестілік ортада жүргізіледі, сондықтан да бұл адрес yas.kz. Жүйеге ену үшін сіздердің дербес компьютерлеріңізде міндетті түрде NCLayer қосымшасы орнатылғандығына көз жеткізулеріңіз қажет. Және де интернет жылдамдығы жоғары екендігін де аңғарсаңыз болады. Жүйеге ену екі тәсілмен жүзеге асады. Логин және құпия сөз арқылы, немесе электронды цифрлық қолтаңба арқылы. Бірінші тәсілмен жүйеге кіріп көрелік. Сіздерге алдымен өтініштер журналы ашылады. Бұл жүйенің негізгі терезесі болып табылады. Жүйенің оң жақ жоғары бөлігінде сіздерге келесі пәрмендер қолжетімді. Сіздер профильді өзгерте аласыздар. Кейбір мәліметтеріңіз қате толтырылған болса, сіздерге бұны өзгерту мүмкіндігі бар. Қалаған өзгертулеріңізді енгізіп, сақтау батырмасын басасыздар. Келесі құпия сөзді ауыстыруларыңызға болады. Қазіргі құпия сөзіңіз жаңа құпия сөз, жаңа құпия сөзді қайталап, сәйкесінше батырманын басып, өзгерте аласыздар. Жүйеден шығу белгісі және түнгі режимге ауысу белгісі. Интерфейс қазақ және орыс тілдерінде қолжетімді. Келесі сіздерге қолжетімді модульдер. Менің міндеттерім журнал және нұсқаулықтар. Журнал бөліміне қайта оралып толықтай айтып өтемін. Нұсқаулықтар бөлімін қарап көрейік. Пайдаланушының бейне нұсқаулығы, яғни бұл жүйенің қазақ тіліндегі бейне нұсқаулығы болып табылады. Жүйемен жұмысты осы видео арқылы қайта көре аласыздар. Техникалық қолдау қызметіне жүгіну. Бастапқы сіздерге көрсетілген сайтта да осы мәліметтер көрсетілген, бірнеше тәсілмен сіздер техникалық қолдау қызметіне жүгіне аласыздар. Пайдаланушы нұсқаулығы. Яғни сіздер пайдаланушы нұсқаулығымен оқып танысып, осы жүйемен жұмысты жүргізе аласыздар. Негізгі модуль бұл бізде өтініштер журналы болып табылады. Бұл өтініштер журналында, EGOV порталынан келіп түскен барлық өтініштер сақталынады. Және сіздерге өзіңіздің көрсететін мемлекеттік қызмет бойынша барлық өтініштер осы терезеде сақталады. Сіздер байқап отырсаңыздар, бұл жерде әрбір өтінімнің нөмірлері бар, сәйкесінше өтінім түрі. Бұл админдік жазба болып табылады, яғни бұл жерде барлық қызметтер қолжетімді, бірақ та сіздерде тек қана өздеріңіз көрсететін мемлекеттік қызметтердің тізімі шығады. Жеке сәйкестендіру нөмірі, бұл өтінімді беруші тұлғаның жеке сәйкестендіру нөмірі, тегі кесінің аты жөні, өтініштің келіп түскен уақыты, сіздер белгілі бір өтінішті іздесеңіз, сол күнді енгізіп, табаласыздар, немесе мына батырманы басып, сіздерге күнтізбе ашылады, керек тереңізді тауып аласыздар. Мәртебе бұл бізде статус жедегі өтінімдердің мәртебелері, статустары. Көріп тұрғанда экрандағы бірнеше статуста болады. Келесі шешім, яғни бұл өтінім бойынша сіздердің көрсететін шешімдеріңіз.
жауапты тұлға, оны кейінірек тағы да айтып өтемін. Электронды үкімет порталы нөмірі, яғни өтінішті беруші тұлғаның өтінімді берген кездегі өтінімге берілетін бірегей нөмір болып табылады. Жеке нөмір болып табылады. Келесі әрекеттер тек қана админдерге қолжетімді. Келесі. Жалпы жүйеде бізде екі рөл бар. Олар басшы рөлі, руководитель рөлі және де орындаушы рөлі. Жүйеде жұмысты бастау үшін басшы тұлға өзінің логин паролімен біздің жүйеге кіреді. Кейін өздеріне келіп түскен өтінім түрін таңдап алады. Бүгін біз қарастыратын мемлекеттік қызмет ол кәмелетке толмағандардың мүлкіне иелік ету үшін анықтамалар беру. Өздеріңізге қолжетімді тізімнен керекті мемлекеттік қызметті таңдайсыздар. Жұмысты бастау үшін әрине шешім жоқ, жұмыс өтінімді қарастырып көрейік. Басшы рөліндегі тұлға өтініштің сол жағындағы квадратты басып жауапты тұлғаны тағайындай алады. Квадратты басқан кезде жауаптыны тағайындау батырмасы активті болады. Тізім бос. Бірақ та бұл сіздерде бұл тізімнің бос болуы мүмкін емес. Сіздердің басшыларыңызда жауапты тұлғалардың тізімі шығады. Сәйкесінше жауапты тұлғаны таңдап, жауапты қылып тағайындау батырмасын басады. Орындаушы рөліндегі тұлға өзінің логин құпиясөзімен жүйеге кіреді, жаңағы өзіне тағайындалған өтінішті ашады. Естеріңізге сала кетейін, мен админ рөлінде болғандықтан маған барлық рөлдер қолжетімді. Орындаушы рөліндегі тұлға өтінімді ашады, келесі барлық мәліметтермен танысады, қарайды. Сіздерге стандарт бойынша бұл белгілі бір күндер берілген, қателеспесем екі күн. Барлық келіп түскен мәліметтермен танысады, тексереді. Осы мәліметтердің негізінде шешімдерді қабылдайтын болады. Тағы да айтып өтемін, сіздер қоса берілетін құжаттарды сақтай аласыздар, немесе жүйеде көре аласыздар. Жүктеу үшін жанындағы батырманы басу қажет. Барлық мәліметтермен танысасыздар. Келесі ретте әріптесінде қайталап өтті. Өңдеуге қабылдау батырмасын басасыздар. Жүйе сіздерге келесі хабарламаны шығарады. Сіздер бұны қабылдауды растайтыныңызды басасыздар. Өңдеуге қабылдау. Осылайша мемлекеттік қызметті көрсетудің бірінші қадамы жасалды. Келесі бұл жерде өтінімнің мәртебесі өзгерді. Алдыңғы ретте келіп түсті мәртебесі көрсетілсе, қазір өңделуде. Келесі енді осы келіп түскен өтінімде көрсетілген деректерге байланысты сіздер өтінімді өңдейсіздер. Жалпы барлық өрістер толтырасыздар. Тест болғандықтан мен тестті жазай берейін. Және де міндетті түрде сақтау батырмасын басасыздар, өйткені жүйе сіздердің енгізген мәліметтерді өзіне сақтап алуы қажет. Басқа батырмаларды басатын болсаңыздар, жүйе сіздерге қате екендігін, сақталмаған деректердің бар екендігін хабарлайды. Келесі. Шешім өздеріңізге берілген шешім бойынша оң шешіммен немесе теріс шешіммен өңдей аласыз. Егер де оң шешіммен өңдеуді қарастырып көрейік. Өтінімді оң шешіммен өңдеу кезінде сіздерге келесі түрде қазақ және орыс тілдерінде анықтаманы көрсетеді. Бұл электронды үкімет порталына өтінімді беруші тұлғаға, яғни мемлекеттік қызметті алушы тұлғаға жіберілетін құжаттың алдын ала тұры.
барлық деректердің дұрыс тұрғандығын қарайсыздар, тауысасыздар. Кейін және сіздерге сақтап алуға немесе шығарып алуға мүмкіндік бар дейді бұл құжатта. Кейін жіберу батырмасын басасыздар. Бұл батырманың басу арқылы сіздер бұл құжатты өздеріңіздің басшыларыңызға, яғни бұл өтінімді тағайындаған тұлғаға қол қоюға жібересіздер. Келесі қадам бұл басшы рөліндегі тұлға жаңағы өтінім нөмірі бойынша жүйеге кіріп өз рөлімен келесі осы өтінімді өңдеуді жалғастырады. Өтінімнің мәртебесі өзгерді қарап отырсаңыздар қол қоюда, яғни қол қоюда дегеніміз басшыда на подписание тұрғандығын көрсетеді. Өтінімен жұмысты жалғастыру үшін егер де барлық деректердің сәйкестендірсе қол қояды, немесе егер де қандай да бір өзгерістер енгізу керек болса, бұл өтінімді өңдеумен қайта жөндеуге жібере алады. Мысалға қайта жөндеуге жіберейік. Түсініктемесін жазып өтеді. Сіз болғансыз істеп жібереміз. Өтінімнің қайта өңдеуге жіберілгендігін сіздерге жүйе хабарлап отырады. Орындаушы рөлдегі тұлға өтінімді қайта өңдей алады, немесе бұндағы деректерді өзгерте алады. Егер де қандай да бір қателіктер болса, келесіден оң шешіммен немесе теріс шешіммен өңдей алады. Бас тарту себептерін таңдайды. Егер де мысалға сіздер теріс шешіммен өңдеп бас тартқыларыңыз келсе, өздеріңіз бас тарту себептерін таңдай аласыздар, немесе басқа деп көрсетіп келесі жаңағы себепті қазақ тілінде және орыс тілінде нақтылайсыздар. Жаңағыда айтып өткендей өтінімді теріс шешіммен өңдеудің екі хабарламасы көрсетіледі. Қазақ және орыс тілінде сақтай аласыздар. Өздеріңізге жібере аласыздар. Сақтау батырмасын басып, өтінімнің сақталғанын хабарлап, қайтадан басшыға қол қоюға жіберіледі. Мен админ болғандықтан менде барлық функциялар қолжетімді, яғни мен басшы рөліне кіріп қол қойып бұл шешімді растағанымды білдіремін. Қол қою кезінде тағы да айтып өтетін жайт, жаңағы ЦП мекемеге тіркелген болу керек. Осылайша қол қоясыздар. Өтінімнің мәртебесі сәтті аяқталды, яғни сіздердің жаңа көрсеткен шешімдеріңіз өтінімді алуға, яғни өтініш берушіге сәтті түрде жіберілгенін хабарлайды. Осымен өтінімді өңдеу аяқталды.